Елорда күніне ерекше тарту. 20 жылдық мерейтойы қарсаңында Астанада 120 мың шаршы метрден астам жерге гүл егіледі. Көздің жауын алатын гүлзарлар, қалай дайындалады, гүл бағбандары биыл қандай жаңа композициялар дайындап отыр. Әріптесі Индира Жылқайдарованың арнайы репортажынан білеміз. Келсе, Астана гүлдеп сала береді. Биыл күн жылынбай, шөп көктеп гүлбір жаратын уақыт кеш келді. Көгалдандыру жұмыстарда әдеттерден 20 күнге кеш басталды. Қатқақ суықтардың өтуін күткен мамандар гүл отырғызу жұмыстарын енді бастап жатыр. Кешелі бері 1000 адам гүл егуге шықты. Таңғы 7-ден жұмысқа шығамыз, осы гүлдерді отырғызамыз. Бір аптаның ішінде арам шөптер өседі, оларды жұламыз. Өзім 150 штуктай гүл отырғыздым бүгін. Қаланың басты орталық алаңдарына гүл өскіндерін егу 2-3 күнде аяқталады. Ауа райына байланысты әзірге там-тымдап азды көпті гүл мүсіндер ғана орнатылған. Есіл ауданында 30-ға жуық скверіміз бар, 5 паркіміз бар үлкен. Көгалдандыру құрылысында 300-ге адам жұмыс істейді. 50-60-ға жуық техника істейді. Шамамен бір айдан кейін көшені бойлай көпке ораған жасыл желекпен қоса көбелек қонар көрікті гүлзарлар көздің жауын алатын болады. Биыл Астананың 20 жылдығына орай түрлі дизайн ойластырылған. Әсіресе қазақы ою өрнектерге басымдық берілмек. Сондай ақ биыл алғаш рет микс бордер жасап көрмекшіміз. Микс бордер дегеніміз бір жылдық, көп жылдық гүлдерді араластырып, қылқан жапырақтыларды бірге отырғызу. Қабанбай мен Түркістан көшелерінің қиылысында ботаникалық бақ жасаймыз. Ол қала күні ашылады. Қаланың 4 ауданында 20 санының логотипі гүлмен өрілетін болады. Әзірге бұл эскиз бетінде. Қала күніне дейін үлгереміз дейді дизайнерлер. Күннің тағы да жылы түсуін күткен бағбандар болса, жылы жайларда тынбай еңбектенуде. Махаббатпен қарауға гүлдер бәрі түсінеді ғой, бәрін сезеді, қалай адам оны отырғызады. Астанадағы 4 ауданның әрқайсысына 3000 шаршы метрден көп жылдық өсімдіктер отырғызылса, 5,5 миллион түп бір жылдық гүл егіледі. Мынау гүлдің аты лобелия. Соны қаз пикировка жасап жатырмыз. 2 аптадан сосын өсет, мынандай болады. Сосын қалаға жібереміз біз. 80 мыңнан астам гүл түрі егіліп, қала күні қарсаңында елорда құлпырып шыға келеді. Қош есті шегіргүл секілді түрлі түсті гүл шанағы бар 2 жылдық өсімдіктерді қала көшелерін, саябақтарды, үй аулаларын безендіруге жібереді. Ал мынадай көшеттік құмыраларға биыл алғаш рет қынагүл отырғызылыпты. Сондай-ақ экзотикалық бакопа гүлдері де жайнап жайқалып Астананың ажарын ашады. Биыл мың жапырақ, дельфиниум сынды көп жылдық өсімдіктер көп. Желтоқсан Жеңіс көшелерінің маңында трапиярлық жаңа бақ жасалса, Қабанбай Батыр мен Түркістан көшелерінің маңындағы алаңда арша бұталары отырғызылмақ. Астананың 20 жылдығына орай әлі де жаңа жобалар ойластырылған. Әкімдік бекітсе, Астана гүл шаһарға айналады дейді агрономдар. Индира Жылқайдарова, Әлібек Әлиев, Дәурен Жұрхабаев, қорытынды жаңалықтар.